Ал Венесуэладағы жаппай тәртіпсіздіктен қаза тапқандар саны артуда. Соңғы қақтығыс кезінде бір жас өспірім көз жұмды. Сондай-ақ бүлікті басуға жұмылдырылған әскердің 4 сарбазы мерт болды. Тағы 79 жауынгер жарақат алды. Осылайша құрбандар қатары 30 адамға, ал жарақат алғандар 365-ке жетті. Естеріңізге сала кетейік, жастардың наразылық шаралары ел астанасы Каракас пен басқа ірі қалаларда өтуде. Жастар күнінде бейбіт басталған шеру соңы полициямен қақтығысқа ұласқан.